Сәлем, достар, эфирде Репост. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеуметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Алматы облысы Қарасай ауданының тұрғындары кәмелетке толмаған қыздарын ұзатпақ болған. Бұл туралы Немалчи қоғамдық қорының басшысы Facebook желісіндегі парақшасында жариялады. Автор қордың байланыс нөміріне келген хаттардың бірінде жаңа тұрмыс ауылында 15 жастағы қыздарды мәжбүрлеп күйеуге бергелі жатқанын жазған. Бірін молданың отбасына айттырып қойса, екіншісін ажырасқан адамға ұзатпақ екен. Ауыл тұрғындарының бәрі мұны біле тұра жұмған ауыздарын ашпаған. Бұған бей-жай қарай алмаған қор басшысы желіде балалардың құқығын қорғау комитетін және полиция департаментінің бастығын белгілеп, ақпараттың рас өтірігін тексеруді талап еткен. Ақпарат желі қолданушыларының наразылығын туғызды. Қыздарға обал емес пе? Оларға әлі сабағын оқып, мектептерін бітіру керек деп пікір білдірген. Артынша аудандық білім бөлімінің өкілдері ата-аналармен кездесіп, олардан оқушыларды 18 жасқа толғанша тұрмысқа бермеу жөнінде қолхат жаздырып алды. Қыздар кәмелетке толған соң атастырған адамдарына күштеп ұзатып жібермесе болғаны. Ақмола облысы Степногорск қаласында сатушы әйел дүкеніне көз тіккен ұрыны бір өзі қуып шыққан. Бейне жазба желіде лезде тарап, келіншектің батыл әрекеті оқырмандарды таң қалдырды. Әлгі қарақшы тіптен кассадағы ақшаны жымқыру үшін көзге зақым келтіретін улы газды да шашпақ болған екен. Бірақ сатушы мықты болып шықты. Желі қолданушыларының басым бөлігі мына видеоны көрген соң мынау нағыз полицей болатын әйел екен деп комментарий қалдыруда. Жергілікті полицейлер күдіктінің кім екенін анықтады. 21 жастағы бұрын сотталған жігіт болып шықты. Қазір енді сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал атыраулықтар шошқамен алысып әлек. Қаланың іргесіндегі ауылда Есқайыр есімді азамат ауласында шошқа асырайтын көрінеді. Тұрғындар 100-ге жуық шошқа болуы мүмкін, күнде біреуін шыңғыртып сойып жатады. Ал одан шыққан мүңкіген иістен маңайдағы үйлер терезесін ашудан қалды. Өзіне айтуға қанша оқталсақ та есігін ашпайды деп отыр. Амалы таусылған соң олар жергілікті әкімдікке шағымданған. Алайда одан да қайыр жоқ. Атырау қалалық ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бөлімінің басшысы ғана халықтың базынасына құлақ түрді. Біреудің ауласына баса көктеп кіре алмаймыз. Ол заңсыз. Еш себеп жоқ. Осыдан 2 жыл бұрын Водников ықшамауданының адамдары жай ғана телеграмға жазған. Кейін біз шошқа бағатын азаматқа ескерту жасадық. Енді айтарымыз, нақты дәлелдермен, дәйектермен тұрғындар сотқа шағымдансын. Біз бірден білек сыбана кірісеміз деді. Қажетті құжаттардың бәрі жиналса, тұрғындар видео, фото дәлелдерін жіберсе, мәселе майшаммен қаралады деген сенімдеміз. Енді Ақжолтай жаңалықтарға кезек берейік. Отандасымыз ақшта еске кесуден өткен жарыста топ жарды. Ануар Акчурин 21-24 тамыз аралығында Оклахома Сити қаласында байдарка мен каноэ ескегін есуден қарсыластарын шаң қаптырып чемпион атанды. Бұл сатыға жерлесімізбен бірге америкалық Гевин Россо да жайғасқан. Спорттың бұл түрі біздің елде енді ғана дамып келе жатыр. Еске кесуді жақында ғана қолға алған спортшыларымызға Ануардың жеңісі үлкен шабыт сыйлайтыны сөзсіз. Жеңіс құтты болсын, Қазақстан! Алматы облысы Кеген ауданы Бөлексаз ауылының кішкентай ғана тұрғыны бірнеше күннің ішінде желіде танымал болып шыға келді. Оның дастархан басында отырып айтқан әні TikTok-та небәрі 2 күнде 1 миллион 300 мыңнан астам қаралым жинаған. Мұның өзі тек бір ғана парақшадағы көрсеткіш. Жеткіншектің видеосы Facebook пен Instagram желілерінде жарып жатыр. Қалаға жедел жетіп біз артынан жүріп арманның ауылдан шығып кетіп біз. Қарапайым ауыл баласының орындауы желідегі ағайынды тәнті етсе керек. Видео жүктелген сәттен бастап ақжарма тілектер, толассыз комментарийлер жазылуда. Міне осындай таланттарды қолдау керек. Қайдағы жоқ анадан, мынадан қашқандарды емес. Нағыз қазақтың иісі шығып тұр. Шарын шатқалының маңына ұялы байланыс антеннасы орнатылды. Ол күн сәулелі батареялар арқылы жұмыс істейді. Тиісінше енді шатқалға келушілер әдемі пейзажды әлеуметтік желіге жүктеп қана қоймай, парк әкімшілігіне, оқыс оқиға болып қалса төтенше жағдай қызметкерлеріне жедел жәрдемге қоңырау шала алады. Естеріңізде болса, мамыр айында шарында үлкен сел жүріп, салдарынан мұғалім мен оқушы көз жұмған болатын. Міне сол жағдайдан кейін Қазақ Geography қоғамы ұялы телефон операторларына шығып мәселені жеткізген. Нәтижесінде су жаңа антенна пайда болды. Мұндай антенналарды енді еліміздегі өзге де туристік орындарға орнату керек. Мәселен, Бозжыра шатқалы, Баянауыл ұлттық паркі, Шығыс Қазақстандағы, Алматы облысындағы көрікті орындардың кейбірінде әлі де желі жоқ. Біреу жолда көлігімен тұрып қалса, я болмаса, тау жақта адасып кетсе қиын ғой. Бил болмаса да келесі жылы қолға алынса жақсы болар еді.
Менде әзірге осы, желеде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.